Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін біздің өтетін тақырыбымыз салфеткадан лотос гүлін жасау. Осындай әдемі салфеткадан лотос гүлін дайындайтын боламыз. Бұл салфеткалар дастарханның сәнін келтіріп тұрады. Ол үшін бізге екі түсті салфетка қажет болады. Қызыл түсті және жасыл түсті салфетка. Өзіңіздің қалауыңызша әр түсті салфеткалардың түрлерін таңдап алсаңыз да болады. Жасыл түсті салфеткадан бізге 4 данасы қажет, және қызыл түсті салфеткадан 40 данасы қажет болады. Және осындай сым қажет. Ендеше жұмысымызды бастаймыз. Алдымен жасыл салфетканы алып, осылай ортасынан бөліп бүктейміз. Және ашып, екі жағын үш бұрышта тағы да бүктейтін боламыз. Екінші жағын да үш бұрышта бүктейміз. Және ортасынан тағы осылай бүктейміз. Екі жағын бүктеп, осылай дайындап қоямыз. Қызыл салфетканы алып, осылай үш бұрыштап бүктейміз. Және осылай екі жағын бүктеп аламыз. Және арт жағын осылай бүктейтін боламыз. Жасыл түсті салфеткамыз төртеуін жасап алдық. Енді төртеуін осылай біріктіріп, дәл ортасынан бөліп, сыммен ортасын ораймыз. Осындай болып дайын болды. Қызыл салфеткамызды дайындап алдық. Жаңа үш бұрыштап дайындағанымызды ортасына бөліп, жапырақтың бейнесін жасаймыз. Салфеткамыздың гүлін жинайтын боламыз. Осылай гүлді құрастырамыз. Біздің салфеткамыз дайын болды. Осындай әдемі салфеткалар шықты. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Біздің салфеткамыз дайын болды.
Осындай әдемі салфеткалар шықты. Назарларыңызға көп-көп рахмет.